Баланың ұқыптылығы мәселесі де өте маңызды. Бала ұқыптылыққа тәрбиеленетін болса, ол баладан ертең ұқыпты оқушы шығады. Мұғалім болған кезде, я болмаса кезген бір кәсіпті игерген кезде, ұқыпты мұғалім шығады, ұқыпты өз ісіне жауапты дәрігер шығады, өз ісіне жауапты ұқыпты басшы шығады. Сол себепті бұл баланың кішкентай кезінен ұқыптылыққа тәрбиелеудің ертеңгі күні қоғамға келетін үлкен пайдасы бар. Әрине, бала ұқыпты болу үшін ол өзінің шаңырағында сол ұқыптылықты көре білу керек. Мысалы, анасы баланы белгілі бір уақыт аралығында емізуі, мысалы, қарапайым ғана алатын болсақ. Яғни, баланы белгілі бір уақыт аралығымен оны тосуы, оның жа күтімін жасауы, оның жа тамақтандыруы, мысалы. Ұқыпсыз тамақтандырған жағдайда бала, мысалы, қомағайлыққа жақын болуы мүмкін. Бала жаңдай, не болса соны жаңдай талғамай жей беруге нетуі мүмкін. Сондықтан мұсылман ғалымдарының еңбектерін оқып отырған кезімізде баланы тамақтандырғанда да уақытылы тамақтандыру, жаңа белгілі бір ұқыптылық бұл жерде де көрініс табатынын көреміз. Сондықтан әке-шешесі жататын уақытты, мысалы, баланың қай уақытта бала жатуы керек, ұйықтайтын уақытын, баланың жаңа ойнайтын уақыттары бар, мысалы, баланың басқа да жаңағыдай мектепке бөлетін уақыттары бар, басқа үйірмеге бөлетін уақыттары бар. Осының барлығын бір жүйелеп, егер баланы соған кішкентай кезінен тәрбиелейтін болса, бұл баланың өмірінде ұқыптылыққа үйренеді. Ұқыптылыққа үйренген бала бұл ісіне тиянақты болады. Ұқыптылыққа үйренген бала барлық өзінің шаруаларын уақытылы орындауға дағдыланады. Ал бұл нәрсенің бүгінгі күні біздің қоғамға беретін пайдасы өте үлкен. Сонымен қатар ұқыпты баланы тәрбиелеуде біз әрине бір мұсылманның өмір сүру дағдысында оған кішкентай кезінен санасына құюымыз керек. Яғни бір мұсылман ол ұқыпты болу керек деп өзінің заттарын жинауға, өзі тұратын бөлмені, өзі тұратын үйді жинастыра жүруге, заттарын шашпауға, жаңдай сумкасын қоятын бір орнына қоюға, киімдерін ілетін орнына киюіне, жаңағы өзінің заттарына, өзінің егесіндегі мүліктеріне өзі жаңдай барлығын орын-орнымен қоюына да біз естемізде көңіл бөліміз керек екен.